Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, құрметті көрермендер. Шындығында адам баласын Аллаға жақындататын құлшылықтардың төресі Құран оқу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл жайында адамдардан Аллаға жақын болғандар бар деген сахабалар, я Аллаһтың елшісі, олар кімдер деп сұрады. Сол кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Құранға жақын болғандар, міне олар Аллаға жақын әрі Алла Тағаланың өзгелерден ерекшелеген адамдары деген. Бұл шариғатымыздағы Құран оқуға қатысты артықшылықтардың біреуі ғана. Құран оқудың артықшылықтар жайында дінімізде аят хадистер қаншама. Рамазанға дайындық хабарының бүгінгі тақырыбы Рамазан айында Құран оқуға дайындық болмақ. Хабарымыздың қонағы Абылай хан атындағы халықаралық қатынастар және әлем тілдері университетінің доценті Рашид Сыражұлы ағамыз. Рашид аға, мынау Рамазан Құран айы деп жатады. Осы жалпы Құран кітабына тоқталып кетсеңіз. Ауду билля мина шайтани ррожим, бисмиллахир рахманир рахим, алхамдулиллях ва салату ва саламу аля расулиллях, амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, иншааллах. Жалпы Құран кәрім ол Алла Тағала Мұхаммед пайғамбарға түсірген кітабы, және ол соңғы кітабы, қияметке дейін қалатын кітабы. Құран кәрім араб анықтамасында хуа каламуллахи аль-муъджаз аль-муназзал аля Мұхаммадин саллаллаху алейхи ва саллям المتعبد بتلاوته المنقول الينا بالتواتر деп антама берілет. Яғни Құран кәрім дейміз, ол Алла Тағаланың Мұхаммед пайғамбарға мұғжиза етіп түсірген кітабы. Бұл кітапты оқу арқылы құлшылық жасалынады және бізге бұл сенімді жолмен, мутаватир жолмен жеткен кітап деп антама берілет. Осы анықтамада Құран кәрімге қатысты المتعبد بتلاوته деген сөздер бар. Ол сөздер бұл кітапты оқу арқылы біз құлшылық жасаймыз. Бұл осы Құран кәрімнің өзіне ғана тән, басқа кітаптарда кездеспейтін бір ерекшелігі. Тіпті Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде Құранды ерекшелеп тұратын нәрсе, осы Құран оқу арқылы біз құлшылық жасайды екенбіз. Рашид аға, енді осы өзіңіз жаңа айтып өткен оқумен құлшылық жасалатын Құранның жалпы оқуына қатысты қандай артықшылықтар бар? Жалпы бұл жерде құлшылық етіледі деді ғой. Алла Тағалаға әрбір құлшылық ететін нәрсенің сауабы болады. Сол сияқты Құран оқуына өзінің сауабы бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан жеткен хадисте кім деген Құраннан бір әріпті оқитын болса, Аллаһтың кітабынан бір әріпті оқитын болса, онда оған сол әріп арқылы сауап жазылады. Ал бір сауапқа ол 10 еселенеді деген. Бұл жерде Пайғамбар болсам хадисін жалғап, мен алиф ләмим деген бір әріп деп айтпаймын. Алиф деген бір әріп, ләм деген бір әріп және мим деген бір әріп деп айтады. Яғни Пайғамбар болсам Құранды оқылатын әрбір әріп үшін Алла Тағаланың сауап жазылатын және сауабының қанша мәрте еселенетіні айтылып отыр. Бұл Құран өзіне ғана тән артықшылығы. Бұдан да басқа Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның Құран оқуына қатысты жеткен хадистер өте көп. Солардың бірнешесін тоқталып өтетін болсақ, мысалы Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Құран оқыңдар, өйткені Құран қиямет күні өзін оқыған адамға шапағатшы болып келеді" дейді. Қиямет күні шапағатшы болу деген сөз өте ұлық дәреже. Әрбір құлшылыққа берілмеген, әрбір адамға берілмеген, бұл үлкен бір жақсы амал. Тағы бір хадисте Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям, бұл ең осы Құран оқуға қатысты танымал хадистен бірі: "Хайрукум ман тааллама аль-Құран ва 'аллямаху", сендердің абзалдарың Құранды оқығандарың, үйренгендерің және басқаларға үйреткендерің дейді. Сосын Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямнан жеткен тағы бір хадисте адамдар жаннатқа кірген уақытта оларға Құран оқы, жоғарыла деп айтады. Осы дүниеде Құранды қалай оқысаң, солай оқы дейді. Сенің жаннатта тұрақтайтын орның ең соңғы аятын жеткен жер деп айтады екен. Яғни ол аятты оқыған сайын, жатқа білген сайын, қанша аят оқыса, соншама дәреже оның дәрежесі иншалла жаннатта жоғарылай береді. Тағы да Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям жеткен хадисте Құранды жатқа білген адамдарға Алла Тағала тәж кигізеді деген. Осы сияқты көптеген хадистер бар. Солардың бірінде Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Алла Тағала осы Құран арқылы біреудің дәрежесін көтерсе, екінші біреудің дәрежесін түсіреді деген. Осының шарқында ғалымдар Құранды оқып, онымен амал еткен адамның Алла Тағала дәрежесін көтереді, Құранды оқымай, онымен амал етпеген адамның дәрежесін Алла Тағала түсіреді деп түсініктеме берген. Енді бұл сіз айтып өткен жалпы Құран оқуға қатысты. Ал енді осы Рамазандағы ерекшеліктер қандай? Рамазан айы Алла Тағаланың мұсылмандарға бір береке үшін берген айы. Бұл айда істеген әрбір құлшылықтың сауабы еселене түседі. Біз жалпы шариғи тұрғыдан Алла Тағала бізге парыз еткен құлшылығының сауабы нәпіл сүннет амалдарынан қарағанда жоғары екендігін білеміз. Осы парыз құлшылықтың істелінген сауабы Рамазан айында 70 есеге артады. Ал нәпіл сүннет амалдарының сауабы парыз намаздың дәрежесіне көтеріледі.
Осы тұрғыдан алып қараған кезде басқа малдар сияқты да осы Рамазан айында Құран оқудың сауабы қанша есе еселенеді. Екіншіден, біз Рамазан айында Құран оқыған уақытта, болмаса Құранды соңдайдан хатын жасау ниет еткен уақытта Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салламның сүннетіне үлгі тұтамыз. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллам әр жыл сайын ораза келген уақытта осы Рамазан айында Құранды Жибрил алейхиссаламға оқып алдында тапсырып беретін болған. Қайтыс болар жылы екі рет тапсырған. Сол тапсырып беретін кезде қасында соңғы жылы Зайд бин Сабит бірге отырған басынан соңына дейін. Бұл Құранның осы айда оқылуының бірден бір көрінісі, ол Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллам сүннетіне көрініс тапқандығы. Біз сондықтан да бұның Пайғамбар сүннеті ретінде де амал жасаймыз, осы да Құран оқимыз. Құранның артықшылығы Рамазан айында оқылу себебі осы. Алла Тағала Құран кәрімде ерекшелеп бұл айда Құран түсірілгенде айтылады, және хадисте де келген бойынша ол осы Рамазан айында Құран түскен, және осы ең бірінші болып осы Қадір түні түскен деген риуаяттар бар. Сол негізге алып отырып жалпы ғалымдар пікірі бойынша бұл өзі Құран айы деп аталынады. Басын соңына дейін иншалла осы тарауих намазы бар, тахаджуд намаздары бар, соның бәрінде осы Құран оқылатын намаздар. Енді осы сауапты іске, яғни Құранды оқуға дайындалудың маңыздылығына тоқталып кетсеңіз. Жалпы оразаны психологиялық тұрғыдан дайын болу керек. Яғни дұға ету арқылы, өзін-өзін адам дайындау арқылы ішкі дайындық қажет. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллам жеткен дұғаларының бірінде Аллаһумма барик лана фи Раджаб ва Шабан ва баллигна Рамадан дейді. Яғни Алла Тағала бізге Раджаб пен Шабан айында береке бер және Рамазан айына жеткізе гөр деп. Осы дұғаның өзінде де Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллам Рамазанға деген бір дайындықтың көрінісін көрсетіп берген. Біз Рамазан айы келе жатқандықтан оған материалды тұрғыдан көрі рухани тұрғыдан бірінші дайын болуымыз қажет. Бұл жерде адам өзін осы келе жатқан ұлы құлшылыққа дайындай білу керек. Осы құлшылық кезінде ол баса құлшылықтан ережесі ол артықшылығы ол 30 күнге созылады. 30 күннің ішінде ол тамақ ішіп жеумен тыйылудан қатар ол намаз оқу сияқты құлшылықтың түрін көбейтеді. Және осы айда үлкен құлшылықтан бір айтикаф құлшылығы бар. Бұл құлшылықтан бәрін алып қарайтын болсақ, Құран оқу арқылы бітетін құлшылықтар. Тарауих намазы, айтикаф мәселесі, басқа бар, осы сауап жинайтын ай болғандықтан біз осы айда да сол Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллам айтып кеткендер әрбір Құраннан оқылған әріп үшін сауап алу және оның еселене түсу үшін дайындалуымыз керек. Дайындық қалай жүзеге асу керек? Жалпы кез келген құлшылықтың негізгі ол екі тірегі бар. Біріншісі ол шынайы ықылас, екіншісі ол осы шариғатта келген бұйрықтарға, әмірлерге, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллам көрсетіп кеткен сүннет жолына сай болу. Бұл барлық құлшылыққа талап етілетін нәрсе. Сол сияқты Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салламның да бізге көрсетіп кеткен нәрсесі Құран оқуға да сондай дайындық керек. Біріншісі Құран оқыған уақытта ол ықылас, ниетін туралау керек, Алла разылығы үшін оқуға бел буу керек. Екінші, Құран оқыған уақытта Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салламның көрсетіп кеткен ережелерге сай оқу керек. Яғни Құранның ережелерін сақтап отырып, Құран ережелері қалай оқылу керек екенін біліп, оқи алмаса соның алдында да ұстаздарға барып, тапсырып, дайындалып, әзірлену қажет. Үшінші, Алла Тағала егер тақуалық қылсаңдар, онда сендер білімден арттыра түсемін дейді. Құран оқуда ол білімге жатады. Білімнің басты кілттерінің бірі тақуалық. Адам осы тақуалыққа өзін тәрбиелеу керек. Имам Шафии ұстазына есте сақтау қабілетін шағымданып айтқан уақытта оған осы күнә жасауды тастау керек деп өсиет етеді. Сол өсиет осы бүкіл ислам үмметіне айтылған өсиет деп қабылдау қажет. Кейбір бауырларымыз осы Рамазан айында Құран оқимын деп басқа уақыттарда Құранның бетін ашпай тек Рамазан айын күтіп жүреді. Осы Рамазанда бір мешіттен шықпай бір Құран оқысам деп. Құран оқуды тек қана бір айға немесе бір аптаға бір белгілі бір күнге шектеп қоюға бола ма? Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллам бір хадисінде Құран оқитын мен адам мен Құран оқымайтын мен адам, Құран оқитын мұнафиқ адам мен Құран оқымайтын мұнафиқ адамды салыстырып келтірген. Сол хадисте Құран оқитын мен адам иісі мүңкіп тұрған дәмі тәтті жем сияқты деп есептеп көрсеткен. Ал Құран оқымайтын мен адамның ол құрма жемісіне балаған. Ол жерде дәмі бар, тәтті, бірақ иісі жоқ. Құран оқитын мұнафиқ адамды иісі мүңкіп тұрған, бірақ дәмі ащы райхан гүліне теңеген. Ал Құран оқымайтын мұнафиқ адамды иісі де ащы, дәмі де жаман, өсімдікке теңеген. Жалпы ол адам тек қана Рамазанда оқимын деген Пайғамбар болсын, сол хадисіне қарау керек, үлгі тұтатын болса. Бұл бірінші. Екінші, Құран оқылған кезде оқылатын қаншама сауаптан айырылып қалып тұрады. Үшінші, Құран оқылатын Құран қиямет күні өзіне шапағатшы болады.
осы сияқты көптеген Құранға берілген абзал тірліктерден қол үзіп қалады. Бірақ оны осы ниетінен де қайтаруға болмайды да, иншалла Рамазанда ниет етсе, ислам ғұламаларының арасында бір қалыптасқан нәрсе ол, бір жақсы салихалы амалды бастағылар келсе, осы ораза айында әсіресе қадір түні бастаған қалайды. Мысалы, бір кітап жазғысы келді, ойында жүр, осы кітап жазу, соны жазуды бастайтын уақытты ораза айына қадір түніне қалдырады. Сол түні иншалла осы істі бастасам, иншалла Алла Тағала берекесін беретін шығар деп. Бұндай бізде мысалдар көп кездеседі. Сонда ниетпенен ниеті болса, иншалла хайыр. Ал егер жалқаулық танытатын болса, Аллаһу алам, өзі дінде негізі ол ниетке байланысты амал. Ниетін қарап көреді ғой. Қисса бар. Омар ибн Абдул-Азиз 5-ші халифа деген атқа лайықты халифа болып есептелінген. Сол кісі мемлекет басқарып отырса да, Аллаһтың кәләмінен қол үзіп қалмайын деп күніне кем дегенде уақыт таппаған уақытын өзіне 5-6 аят оқып қояды екен. Содан байланысын үзіліп қалмасын деп. Осыны үлгі тұтатын адамдар жәлге жұмыстарының қолым тимейді деген Омар ибн Абдул-Азиздің сияқты жұмыс көп емес шығар. Енді кейбіреулер мысалы мынаны дәлел қылып ұстануы мүмкін ғой, енді сабақ беретін ұстаздар оразаға дейін басқа ғылымдармен айналысса, ораза келген кезде басқа ғылымдар тоқтатып, осы Құранмен айналысы деп. Негізі бұл жердегі нәрсе ол Құранмен басқа айларда да айналысқан ғой. Жоқ, ол кісілер басқа айда да Құран оқыған, басқа айда да ол Құранға көңіл бөлген. Бұл жерде мақсат ораза айы кезінде, Рамазан айын кезінде олардың көңілі еселене түсетін болған, басқа ғылымдарға көңіл бөлгеннен қарағанда Құранға көңіл бөлулер арта түскен. Осы мақсат ол жерде басқа мақсат тұтылмаған. Бала кезімізде аталарымыз Құран оқығанды көрген кезде, Құранның бетін ашып, оның арабша жазуларды алғаш көрген кезде мына Құранды қалай оқиды? Мүмкін емес нәрсе ғой, мынаны қалай оқиды деп бір ой келеді мысалға. Шынымен де осындай қиын нәрсе ме Құран оқу деген арабша кітаптан? Алла Субхана тағала Құран кәрімде «Уәлақад йәссәрнәл Құрана лиззикри фәһәл мин мұддәккир» дейді. Біз Құранды жеңілдеттік, соны еске алушы бар ма дейді. Адам алдына мақсат тұтса, сол мақсатының ықыласы шынайы болса, оның қол жеткізеді. Онда ешқандай күмән болмау керек. Сосын Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам осындай Құран оқуының қиыншылықтарын сезінетін адамдарға да қатысты өзінің ескертпелерін хадистен айтып кеткен. Соның бірінде Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам кімде кім Құран оқитын болса және оны жатқа біліп оқитын болса, онда ол ұлы жоғары дәрежелі періштелермен бірге. Ал кім Құран оқитын кезде қиналатын болса, бірақ соған қарамай ол үнемі Құранмен бірге болатын болса, онда Алла Тағала оған екі есе сауап береді деген. Яғни Құран оқу арқылы қиналған кезінің өзінде де қиналғанына бір сауап, Құран оқығанына бір сауап болады. Еш нәрсе бізге оңайлықпен келмейді ғой. Қиналу керек, нәпсіні тыю керек, ұйқыны азайту керек болады кейде. Бірақ үміт жәннатқа кіру, ол жәннатқа кіру болғандықтан сау амалды жасау керек. Сол үшін де Құран оқуға бір кедергі келтіретін нәрсе емес бұл. Қиын болдық болады, иә, ол қиындық болмайтын жері жоқ. Алла Тағала болсын болса сауап жаудырмайды, амал ету керек. Тырысқан адамға жеңіл, яғни. Кейде Құран оқиын деп қолыңа Құран ұстасаң, кейбір бауырларымыз сен Құранды қате оқисың, сондықтан сен Құранды бірінші ережесін үйреніп ал, содан кейін Құран оқисың деп тоқтатып жатады. Осы қаншалықты дұрыс пікір? Уақытша дұрыс пікір болуы мүмкін. Қалай? Сізде Құран үйрететін ұстаз бар, оны барып алуға үйренуге мүмкіндігіңіз бар. Сол уақытта сіз Құранды бірінші бастаған уақытта сол ұстаздың алдында отырып, Құранның ілмі тәжвид деп аталады. Құран оқуды үйрететін ғылым, тәжвид ғылымы. Сол тәжвид ғылымы ережелерін үйреніп алу керек. Құран оқыған уақытта кейбір фонетикалық қателерге жол берілуменен, әсіресе мына неге нұтық деп айтамыз, енді оқылуына байланысты дыбысталуына байланысты кейбір қателіктер тууы мүмкін, бірақ мағынасын өзгертетін қателік жіберуге болмайды. Бұл менің, сенің, болмаса пайғамбардың сөзі емес. Бұл Аллаһтың сөзі. Аллаһтың сөзі болғандықтан оның өзінің ережесіне сай бізге Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам қалай жетті, солай оқуы міндет. Бірақ ондай жағдай болмай, тіліңіз кемей жатқан уақытта жоқ, мен ұстаз тапқанша Құран оқымаймын деуге болмайды. Әрекет ету керек, іштихат жасау керек. Иншалла ұстазбен кездескен уақытта қателерін туралап береді. Бұл Құран оқудан бұл сылтау болмау керек. Осы мәселенің екінші ұшы бар. Кейде бір бауырларымыз ұстазы жоқ, оған келіп бауырлар мына жерің қате, мына жерде мынандай кемшіліктер болып жатыр, кемшін ұстары деп насихат айтса, жоқ, бұл мен өзім білемін, Құранды оқып жүрген мен өзім деп жаңа бір бетпелік танытып ұстазға бармай өздігінен бір Құранды оқығысы келеді. Жалпы Құран оқу адамның өздігінен тырысу арқылы қол жеткізетін бір құлшылық па? Жоқ, олай емес. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның дәл бүгінгі күнге дейін жеткен Құран оқудың дәстүрі бар. Ғалымдан тіпті кейбіреулі былай айтады. Егер сіз кассетадан, аудио баспалардан Құранды тыңдап жаттап алсаңыз және Құранды дұрыс оқи алсаңыз, бірақ ұстазға тапсырмасаңыз,
сізге басқа біреуге Құран үйретуге құқық берілмейді дейді. Құран оқудың басты шарты ол мушафаха деп аталады. Яғни мушафаханың ерін мен ерін. Ұстаздың алдында отыру керек. Ұстаздың аузына қарап, әріптерінің дұрыс дыбысталуын тексеріп, қадағалап, қате болса түзетіп беру керек. Содан кейін сен дұрыс оқыдың, оқи беруге болады деп рұқсат беру керек. Бұл басты шарт Құран оқуда. Бұнсыз болмайды. Және Құдайға шүкір, бұл дәстүр әлі күнге дейін жалғасып келе жатыр, біздің елде де бар. Ұстаздан Құран тапсыру. Ондай қателіктерге бой беруге болмайды. Аллаһтың кәләмі болады, өзіне лайықты дәрежеде құрмет көрсетілуі тиіс. Яғни ұстазы болса, оның қатесін жөндейді. Сонымен оның қате түзеледі. А кей жағдайда мысалға осы бір қателікті қайталай беру әдетке айналып кетеді де, кейін оны түзеу қаншалықты қиын? Қиын болады, егер де ол тілге жаттығын қате болатын болса, ол қиын түзеу. Бірақ түзелуі тиіс қате. Енді Құдай үшін дәл қазіргі уақытта Қазақстанда әрбір мешін жанында Құран үйрететін курстар бар. Болмаса ұстаздар да бар, сауат ашу курстары да бар. Қазір егер де бару мүмкіндігі болмаса интернеттерде де бар. Құран оқуды үйретіп жатқан курстар, Құран әліпбиі деген сияқты. Сондайларды тыңдап, қатысып, өзінің қателіктерін түзеп отыруға тырысу керек. Кейде ақсақал аталарымыз, ақжаулықты әжелеріміз сауат ашу курсына келіп, мешітке іздеп келіп, жаңағы ұстаздарымыздан сабақ алып жатады. Сонда бір мәселелер туындайды, мысалға дауысы демігіп қалады, яғни аят аяғына дейін жеткізіп оқи алмайды. Енді қарт кісілер ғой. Одан кейін кейбір әріптер дұрыс шықпай жатады. Осы ұзақатпен сондай бір құлшыныспен келіп Құран оқып жатқан біздің аталарымызға, әжелерімізге қандай кеңес айтар едіңіз? Бірінші ол кісілер Алла разы болсын ол кісілерге. Алла тағала сол ықылас ниеттерінің сауабын берсін. Екінші жаңа басы айтып өткенде Пайғамбар сөзім хадисте айтып жатса, кім қиналып Құран оқитын болса және оқитын Құран тастамайтын болса, Алла тағала оған екі сауап береді. Алла тағала ол кісілерге сол айтылған екі сауапты жазсын. Құран оқыған кезде демі жетпей қалу, болмаса әріптер дұрыс шығармау. Енді ол кісілердің табиғи жағдайына байланысты кешірімді нәрсе. Өйткені кейбір әріптердің дұрыс шығаруына ауыздағы 32 тістің толық болуы көп әсер етеді. Сақау әріптер бар, олар шығару үшін тіс жоқ болса, ол әріптер дұрыс шықпайды, қалай айтсаңыздар. Бұл енді Алла тағала Құран кәрімде Алла тағала сендерге жеңілдікті қалайды, ауырлықты қаламайды дейді ғой. Сол сияқты болмаса Алла тағала сендердің шамаларынан келген артық нәрсені жүктемейді дейді. Сол негіздерде иншалла бұның бәрі ол кісілер үшін сауап ретінде келеді. Негізі тырыса берсе түзелмейтін нәрсе жоқ қой. Тырыса берсе түзелмейтін нәрсе жоқ, бірақ жаңағыдай жағдайлар бар, мысалы тіс жоқ кісілерге оны сақау әріптерді шығарту мүмкін емес. Енді Алла тағала олардың иншалла ниеттеріне қарай сауабын берсін. Рамазандағы Құран оқудан алынатын мол сауаптан әркімнің де өзінің бір үміті бар ғой. Осы рамазанда мол сауапқа кенелу үшін міне санаулы күндер қалды. Нені үлгеріп қалуға болады? Енді Құранға қатысты айтатын болсақ, егер де Құран оқуды білмейтін адамдар болса, онда Құран оқуды үйренуге тырысу керек Рамазанға дейін. Бірінші араб әріптерін үйреніп, Құран әріптерін үйреніп. Екінші Құран оқуды білетін адамдар, бірақ ұмытып қалған адамдар болса, есіне түсіру керек. Құранды жаттап, ұмытып қалған адамдар болса, жаттаған жерлер, онда олар сол жаттаған жерлерін қайталау керек. Болмаса Құран оқыған ежелеп оқитындар болса, соны судыратып, ережелеріне сай оқуға тырысу керек. Енді бұның бәрі сол Рамазан алдындағы Құран оқуға деген дайындықтар болады. Ең бастысы ол осы істейтін құлшылығының Алла разылығының болуына қатты көңіл бөлу керек. Кез келген нәрсені істеуге ынталандырған кезде қол жеткізетін нәтижелерді, бір жетістіктерді, жемістерді айтып өтеміз. Осы Құран оқуға бүгіннен бастап қолына Құран алып, Құран оқуға дайындалған кісі қандай нәтижелерге, жетістіктерге жетеді Рамазанда? Жалпы өзі біздің бұл дүниедегі миссиямыз ахиреттік сауап жинау, жәннаттан орын алу. Құран оқуда сол миссияның іске асыратын бір құралы. Алдымызда үлкен бір науқан келе жатыр ғой. Енді осы Рамазан айында сауаптар еселенетін, болмаса қадір түні бар осы келе жатқан айда иншалла, сол кездегі осы сауаптарда құрық қалмас үшін бұл да бір дайындық ретінде болу керек қой Құранға деген. Қазір қолым тимейді, Рамазанда оқимын ғой деп осы құлшылық түрін кейінге сырып жүрген бауырларымыз бар. Рамазанда өкінуі мүмкін бе? Рамазанда өкінуі мүмкін, Рамазанда кейін де өкінуі мүмкін. Рамазанда өкінуі мүмкін, өйткені ол Құран оқи алмайсың ба? Рамазанда әріп үйреніп бітемін дегенше Рамазан айы өтіп кетеді. Рамазан бойы Рамазаннан кейін оқылайды. Болмаса сол жаттаған жерін қайталамаған адам Рамазанда қайталауды бітем дегенше Құранның ләззатын сезіне алмай қалады. Әрине өкініш болады. Құран оқудың әдептері қандай? Ең басты қойылатын ол ықылас, екінші ниет,
Үшінші ол Құранды дәретпен оқу әдептеріне. Төртінші ол қыбла қарап отырып оқу. Бесінші ол жантайып жатып емес, отырып оқу. Алтыншы Құран кітабын мүмкіндік болғанша жоғары көкірек тұсына ұстап отырып оқу. Оқыған кезде егер де арабша мағынасын түсінетін болса, онда сол өзіне әсер еткен аяттарды қайталай оқып отыру, тозақ туралы аяттар оқыған кезде содан өзін сақтансын деп, Құдай мен сөзін сақтасын деп дұға жасап оқу, болмаса жәннат туралы аяттар оқығанда Аллаһтан содан үміт етіп өзіне соны тілеп дұға жасап оқу. Яғни Құран оқыған кезде басын соны сұлдыратып қана оқымыз, әрбір аятының, әрбір сөзінің мән мағынасына көңіл бөліп отырып оқу. Одан кейін Құран оқыған әдептерінің бірі ол аузымен бастау, одан кейін бисмилламен, әр сүрені бисмилламен бастау, таза жерде оқу. Міне осындай жалпы әдептері бар басқа құлшылықтан. Рамазанда осы зекет, садақаны айтпаған кезде, негізінен Рамазандағы көптеген құлшылықтарға Құран тікелей қатысы бар. Сондықтан Рамазандағы құлшылықтарға сауабы мол құлшылықтар қол жеткізу үшін Рамазанға дейінгі айларда Құранды жаттап дайындалған жақсы ма, әлде оқып қателерді түзетіп дайындалған абзал ма? Егер де Құранды бұрын жаттаған адам болса, жаттаған нәрсесін қайталап дайындалған абзал. Пысықтап, яғни. Пысықтап алған абзал. Ал егер де Құранды енді оқып жүрген адам болса, онда ол сол қателермен жұмыс істеп үйренген абзал. Қателіктер жатталып кетпес үшін. Ал егер де ол екеуіне де дайын болса, онда өзін сол дағдыландыруға істеген абзал. Адамға байланысты, кімнің жағдайы қалай, соған байланысты жүреді. Екеуін қатар алып жүруге де болады? Қатар алып жүруге де болады. Яғни бұл жерде абзалдық деп біреуіне басымдық беруге болмайды. Адам өзінің жағдайына қарата қайсысына көбірек мұқтаж, сонысына амал ететін болса, сонысы абзал болады ғой. Құран оқуға бүгінгі кезеңіміздің, бүгінгі мына заманымыздың техникалық сондай мүмкіндіктері қаншалықты жәрдемдеседі? Аллаға шүкір, ислам дініндегі келген құлшылыққа осы қазіргі ғылым мен білімнің дамуы қызмет етеді. Сол құлшылықтан бірі Құранға да осы ғылым мен техниканың дамуына құлшылық етеді. Қазіргі кезде Құранның түрлері шықты. Ішін тәжвид ережелерін әртүрлі түстермен беру арқылы қай ережені қалай оқылатынын оқ. Бұл да сол Құран оқуға бір техниканың дамуының көмегі. Тағы бір кезде қазір мынау қалам сап шықты Құран оқуды үйрететін. Бұл әсіресе сол дыбыстар дұрыс шығармайтындар үшін, әр сөздегі солар үшін өте жақсы құрал болып табылады. Яғни Құран оқуға мүмкіндігім жоқ, Құран оқитын ұстаз жоқ, болмаса Құран дұрыс оқи алмаймын деген жаңағы сияқты сылтаулардың бәріне қазіргі кезде ғылыми техниканың дамуы жауап тауып берді. Бүгінгі күннің мүмкіндігін, нығметтерді өлшеу үшін біз ең басында, ең алғаш Құран парақтары жазылып басталған кезде аяттары бүгінгі күндегі біз көріп тұрған нүктенің өзінің жоқ болғандығын ескерсек, ол да біз үшін үлкен өлшем ғой. Ол кезде сахабалардың заманында, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям заманында Құран Кәрім түйенің жауырында да жазылды. Теріге де жазылды, тасқа қашалып та жазылды. Енді өзіңіз қараңыз, соның бәрін оны оқуын жасыз айтып тұрсыңыз, оны харакаттарды, үстіндіктерді болған жоқ ол уақытта. Бірақ соған қарамастан олар соны жаттады, қаншама ұстазын алып отырып тапсырып жаттады. Ал қазіргі бізде бұл харакаты да қойылған, үтірніктесі де қойылған, тіпті әр дыбысын қалай шығаратын түспене беріп қойған. Үстіне басып қалсаңыз қаламенен оқып та береді. Яғни былай айтқанда жалтаруға мүмкіндік қалдырмаған. Бүгіннен бастап Рамазанда Құранды хатым қылу, бастан аяғы оқып өту деген нәрсені бүгіннен бастап Алладан дұға етіп сұраса, Рамазанда жемісін бере ме? Әрине. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям айтады бір хадисінде, кімде бір мұсылман бір жақсылыққа ниет етсе, соны істеймін деп бел буса, соған Алла тағала бір сауап жасады дейді. Оны орындамай жатып. Әрине ол егер де осыны ниет болып осы ораза айында хатын жасаймын десе, және ол хатын жасап Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям сүннетіне сай келіп тұратын болса, ықылас ниеті дұрыс болса, әрине Алла тағала оған сауап жасады. Сөзіміздің басында Шафиғидің Құранға қатысты өзінің жаңағы жаттау қабілетінің әлсіреген жайында тоқталып өттіңіз. Осы секілді Рамазанда бізді Құран оқудан тиятын, Құран оқудан тосып қалатын бір кедергілер бар ма? Қазір ескеріп жүретін, қазір сақтанып қорғанып жүретін. Тілдің күнәсі бар, көздің күнәсі бар. Дәл қазір уақытта мұсылмандар осы екеуіне тыйылатын болса, иншалла олар көп нәрсеге қол жеткізеді деп есептеймін. Есте сақтау қабілеттерді артады, Құран жаттаудан ықыластарды артады. Жалпы екінші бір мұсылман болсын, жалпы басқа адам баласы үшін болсын, адам баласы болсын, соларға себепсізден тіл тигізу, сыртынан ғайбат айту, хасадқа бой алдыру сияқты амалдардан аулақ болса, сосын Алла тағала көруге тыйым салынған харам нәрселерден көзін тиятын болса, иншалла ол кісінің ықыласы ниеті арта түседі. Мұсылмандар үшін бүгінгі күн үшін өте бір ауыр мәселе болып тұр. Егер де сен ғылымға жартылай жартыңды беретін болсаң, ол саған түк бермейді дейді.
Әйгер сен ғылымға бүкіліңді арнайтын болсаң өзің, онда саған бір бөлшегін ғана береді дейді. Енді ол ғылым деген үлкен дария. Құран сол дарияның басындағы нәрсе, дан алтын бар Құранда. Бұған адам өзін арнау керек. Өзінің күнделікті бір уақытын бөліп тұру керек. Құран оқуды үйренудің қандай жеңіл әдістерін ұсынатын едіңіз? Ислам әлемінде Құран үйренудің үлкен-үлкен мектептері бар. Ол араб елдерінде мектеп, Пакистан, Үндістанның мектебі, Орта Азияның мектебі, Түркияның мектебі сияқты үлкен мектептер бар, қалыптасқан. Бұлардың әрқайсының Құран үйретудің өзіндік методикасы бар. Бірақ барлықтарының ортақ тән нәрсе ол Құранды көп қайталау. Біреу әл пара бойынша, хисп бойынша қайталайтын болса, біреулер әр параның соңынан немесе басынан қайталап, біреу санақ арқылы деген сияқты. Бұл адамның икемдігіне қайысты келеді. Сазын болған осы Құран оң қираатына ижазасы бар. Сол кісі бізге Құран оқу туралы айтқан кезде бір нәрсе айтқан еді. Ол кісінің бір 10 шақты шәкірттері болған екен. Жағы жұмыс басты кісілер барлықтары. Сонда олар аптасына жұма намазын бір сағат алдын келеді екен де, ұстазымен бірге отырып 5-6 аят жаттайды екен. Осылай 18 жыл жалғасқан. 18 жылдан кейін әлгі 18 жыл бойы үзбей келіп жүргенде барлықтары қари болған, енді Құран жатқа біліп шыққан. Апта сайын 5-6 ғана аят жаттайды. Сол арқылы 18 жылдың ішінде барлығы қари болған екен. Бұл іс жүзінде болған оқиға. Сондықтан Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллам көп-көп бір істелген істен аз болса да бөлініп жалғасып істелген іс абзал деп айтады. Құран оқу ең жеңіл үрдісі ол қол үзіп қалмай, өзін зорықтырмай, шамасы келген күнде алып отырып жалғастырып отыру керек. Біздің пенделікпен пәленше Құран жаттапты дегенше қанша деп сұраймыз бірінші сұрағымыз. 3 жыл дейді, 2 жыл дейді, 1 жылда жаттап алып деген кезде жиі естігендіктен біз де солай жаттағымыз келеді. Егер ол нәрсе бізге бір кішкене көргеннен кейін қиындау болатын болса, мен мүмкіндігім жоқ деп тастап қоямыз. Біздің осы Құран жаттаудағы ең үлкен жіберетін қателігіміз. Бірінші сол ықыласы ұрып тұрады да адамның осы қатты ниетпен жаттайын деп бастап көрсетті ана 5-6 күннен кейін басы тасқа тиген адам сияқты көңілі қайтып қалады. Оның себебі ол шамасы келмейтін нәрсені арқалап қойған болады. Одан да сол күнде мысалы 3 бет жаттайтын болса, орнына 1 беттен бірақ жалғастырып отыратын болса, 1 жыл емес 3 жылда жаттайтын болса, 3 жыл емес 6 жылда жаттайтын болса, түпкі мақсат ол жәннаттағы сол Құран жаттағандардың сауабына ие болу ғой. Сондықтан да бұл дүниеде Құран жаттап шыққан өзі абзал тірлік. Мешіт медресеге сауат ашу курстарына бара алмайтын бауырларымыз бар. Таңнан кешке дейін жұмыста деген сияқты. Немесе науқас ата-апаларымыз бар. Осы кісілерге қандай мүмкіндіктерді атар едіңіз? Ол кісілер осы мешіт медресеге келмесе де Құран оқуға. Енді ол кісілерге сіз мешітке медресеге бармасаңыз Құран оқып үйрене алмайсыз деп айта алмаймыз ғой. Қазір интернет дамыған заман, интернетте Құран оқуды үйрететін курстар көп. Солардың аудио баспаларын тыңдап, видео баспаларын тыңдап, бейне баспаларын тыңдап Құран үйренуге мүмкіндік мол. Негізі біздің қазір әрбіріміздің қалтамыздан табылатын нәрсе ол ұялы телефон. Ұялы телефон. Сол ұялы телефонның ішінде де мүмкіндіктер мол ғой. Иә, ұялы телефон интернетке қосылып тұратын болса, болмаса арнайы бағдарламалар бар. Сол бағдарламаларды ұялы телефоныңызға жүктеп алатын болсаңыз, оны да пайдаланып Құран оқу мүмкіндік бар. Бірақ жаңа айтып өткендей, осы аудио, видео баспалар болсын, оның бәрін жаттап оқығаннан кейін ұстаздың алдына барып бәрін тапсыру керек. Мысалы жұмыс күндері содан үйреніп, сенбі жексенбі күндері ұстазына тапсырып. Аптасына бір рет келіп ұстаздың алдына 5-6 аят тапсырады да, сол бір апта бойы сол 5-6 аятын қайталап жаттап жүреді. Әр намаз сайын сол жаттаған аяттарын оқып отырады. Осылай бір аптаның ішінде жаттаған 5-6 мың 10 шақты аяты оның басында жақсы сақталып қалады. Осылайша иншалла Құранды жаттап тұруға болады соңына дейін. Ұстаз, мынау біздің Құран оқуға дайындалуға қатысты хабарымызда өзінің мәресіне келіп кетіпті. Көрермендерімізге, жалпы мұсылман жұртына осы Рамазан айында Құран оқуға дайындалуға қатысты қандай насихатыңыз және өзіңіздің бір тілегіңізді айтып өтсеңіз? Жалпы біз бүкіл құлшылықты жәннатқа кіру үшін жасаймыз. Үмітіміз жәннатқа кіру, үмітіміз тозақтан құтылу. Біздің бүкіл амалымыздың басында осы ой тұратын болса, онда біз иншалла көп жетістікке қол жеткіземіз. Жалпы бүкіл мұсылман бауырларға айтатын насихатым ол әрбір айтқан сөзіне, әрбір істеген ісіне баға беріп, осыны ол Аллах үшін жасап отыр ма, нәпсісі үшін жасап отыр ма, соған көңіл бөлсе деймін. Абу Бәкір кейде тілін тістейді екен. Сенің кесіріңнен мен ертең тозаққа түсіп қалмаймын деген мағынада айтып. Мұсылмандарда кездесетін ол аурулардың бірі ол жұт көрсін деп кейбір нәрсені жасап қою, яғни ықыластан айырылып қалу, рияға түсіп қалу. Бұл рия ол көзге көрінбейтін, Аллаһқа серік қосуға себепші болатын үлкен күнә. Алла тағала бізге қатты ескертеді, кімде кім бір амалды рия қып жасайтын болса, онда мен оның серік қосқан нәрсесін және амалын да тастаймын дейді.
Аллах тағала разы болсын. Алтын уақытыңызды бөліп, осы сұхбатымызға келісім бергеніңіз үшін. Құран оқуға дайындалу бүгін құлшылық ретінде сауап жаздырса, Рамазанда көп сауаптарға кенелуге септігін тигізетіні анық. Алла тағала баршамызды күндіз-түні Құран оқитын, ондағы айтылғандарға амал ететін құлдарының қатарынан етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.